нестинг кейде тізімде бірнеше сөздіктерді сақтағыңыз келеді немесе кері жағдайда қажет болуы мүмкін мысалы элементтер тізімін сөздіктегі мән ретінде сақтағыңыз келеді бұның барлығы нестинг қазақ тіліне тікелей аударсақ ұя салу деп аталады енді ұя салу емес кірістіру деп аударған дұрыс болады сондықтан бұны туралап қоямыз сөздіктерді тізімнің ішіне сөздік ішінде элементтердің тізімін немесе тіпті сөздікті басқа сөздіктің ішінде орналастыруға болады бұның барлығы кірістіру ұя салу бұл қуатты мүмкіндік береді оны келесі мысалдар көрсетеді мысалы сөздіктер тізімі дейді демек тізімнің ішіне сөздіктерді салу ол қалай іске асады мына жерде бөтен планеталықтар туралы мысал келтірілген сіз оны өзіңіз оқып мына кітапты осы жерден оқып түсініп алуға тырысыңыз мен сізге қазір футболшылар мысалымен түсіндіруді жалғастырамын енді қараңыз былай жасаймыз мысалы қараңыз бізде ә, англия құрамасының футболшылары бар дейік ингланд Players деген айнымалы атауын береміз және оған бос тізімді тағайындаймыз міне мына жерде бос тізім пайда болды енді осы жерде плеер инфо Плеер туралы ақпарат беретін бір сөздікті жасайық қазір мысалы есімі ойыншының есімі бұл жерге ояншы есімі тұрады және ә, бізде одан кейін ойыншының номері тұрады бұл бізде сөздік ойыншы номер. бұл жерде біз алғашқы әдепкі инициализация жасау үшін нөл мәнін берейік және одан кейін бізде position ойыншының ә, позициясы алаңдағы позициясы олай болса алаңдағы позициясы міне мынандай сөздік жасадық енді осы сөздікті мына тізімнің ішіне кіргізіп жіберуге болады оны қалай істейміз мысалы england player одан кейін append тізімге кірістіру әдісін пайдаланамыз және player инфоны кіргіземіз одан кейін біз мысалы print England playerрді басып шығарайық England player және бізде қазір байқаймыз міне бізде қазір тізімнің ішінде сөздік пайда болды енді бізде мысалы 23 ойыншы құрама командада ойнайды сол сияқты біздің жасайтын ойында мысалы бөтен планеталықтардың бірнеше ондаған жүздеген саны болуы мүмкін сол сияқты ойындардың бірнеше санын енгізу үшін мысалы бізде фо лупты пайдалансақ болады оны қалай жасаймыз бұл жерде онда фо лупын бастаймыз және ойыншылар саны player players number және for players number in range бізге керегі мысалы 23 ойыншы саны керек және осы жерде player info деп аталынатын сөздікті жасаймыз және және оның барлығын England player тізіміне енгіземіз мына жерде мен көшіріп қоя салайын және ойыншылардың санын басып шығаратын болсақ қазір бізде 23 ойыншының тізімі пайда болды және әр тізімдегі әрбір элемент бізде бұл жерде сөздік енді былай жасап көрейік мысалы осы жерде алғашқы үш ойыншы бізде көп жағдайда қақпашы болады олай болса фо фо плеер дейміз мысалы қақпашылар саны қақпашы ин ингланд плеер және сол жердегі алғашқы үш ойыншыны кесіп алайық және былай жасаймыз if player info position бізде позициясы мысалы барлығында қазір алаңдағы позициясына тең болып тұр олай болса алаңдағы позициясы егер алаңдағы позициясы алғашқы шойыншының алаңдағы позициясына тең болса онда player info position біз алғашқы үш ойыншыны міне мына жерде тағайындау жасаймыз мына жерде шартты амал орындалады алғашқы үш ойыншыға біз қақпашы деген позиция береміз қақпашы және ойыншыларды қайтадан басып шығарайық мына жерде мысалы бізге көріну дұрыс болу үшін тағы бір принтті қоссақ болады былай бір принтті қосамыз енді басып шығарамыз қараңыздар бізде барлық ойыншылар қазір қақпашы болып кетті оның себебі мына жерде ойыншы есімі номер алаңдағы позиция ойыншы есімі позиция қақпашы кішкене түсініксіз болып кетті не болды қазір көрейік ойыншы есімі алаңдағы позициясы жарайды мына жерде кішкене дұрыстап жазайық фо player in england player иф а мына жерде player дұрыс мына жерде player қазір кішкене дұрыстаймыз плэер және плейердің позициясы бізде оның яғни көрсеткіші позициясы алаңдағы позициясына тең болса оны алғашқы үшеуін қақпашы қыл дейміз олай болса сақтаймыз және enter нүктесін басайық так бізде ойыншылардың позициясы алаңдағы позициясы алаңдағы позициясы және соңғы ойыншы қақпашы болып өзгерді бізге керегі алғашқы үш ойыншы болатын иә бұл жерде мен қатені таптым мына жерде мен player info ойыншы туралы ақпараттағы позицияның барлығын қақпашыға өзгеріп жіберіп жатырмын ал маған керегі бұл жерде осы тек үш ойыншының позициясы қақп яғни үш ойыншының позициясы қақпашыға өзгеру керек олай болса мен қазір туралаймын және қараңыздар бізде алғашқы үш ойыншының позициясы қақпашы болып өзгерді енді бұны табуға маған көмектескен мына жерде chat gpt және сіз кодтарыңызды осы cчат ға салсаңыз ол сізге не жасағыңыз келіп жатыр және сіз қандай қате жібергеніңізді табуға көмектесуі мүмкін енді мендегі позиция қате түсінікті мен мына жерде player инфоны алып сол жердегі positшioнға барлығының позициясын қақпашығып өзгерту өзгертіп жатырмын Алмаған осы жаңа цикл жасаған кезде алғашқы үш ойыншының ғана позициясын өзгерту қажет болатын олай болса видеоны түсініксіздеу болса басынан көріп кішкене қайталап артқа жылжытып осы жерді жақсылап түсініп алыңыз одан кейін біз ары қарай жалғастырамыз енді ар жағында бізде қандай мәселе екен мысалы тағы да элиф шартты амалдарын өрнекті қосу арқылы мысалы қақпасшылардың позициясын басқаша қылып өзгертіп жүруге де болады мысалы мына жерде бөтен планеталықтардың түсі сары болса олай болса оны қызылға және жылдамдығын жылдам фаст және алатын ұпайды он беске дейін үлкейтіңіз деген екен осы кодты өзіңіз жазып көріңіз тексеріңіз және сіз осы кодты түсінуге тырысыңыз